Kazakistan Respublikası'nın Adalet Vice-Ministri Bekpolat Moldabekov oblıs tırgındarı және ardагерлермен кездесті. Әуел мемлекет барысына Kazakistan халқына жолдау аясындағы реформалар жөнінде айтқан ол, жамбылдықтар қойған бірқатар сұрақтарға жауап берді. Сонымен қатар әділет саласындағы оңды өзгерістерге де тоқталды. Bir yıldan basta barlıq dengeydegi başçılarga aymaqtarda aralap elge esep berip jege qabıldaular ötkizu turalı qaulı qabıldangan edi. Осы тапсырма аясында аймаққа жұмыс сапарымен келген Бекболат Молдабеков әуелі бақ өкілдерімен кездесті. Онда министрліктің жоспар жөнінде ақпаратпен бөлісті. Сондай-ақ заңнамаларға енгізілген өзгерістерге тоқталды. Соңғы кезде біз нотариустардың қызметін көрсету пайдалану ыңғайлы болу үшін бір қатар практикалық шаралар қабылдадық. Нотариат туралы заңға түзетулер қабылданып, соған сәйкес бұдан былай жылжымайтын мүлікке мәміле ресімдеу оңайырақ болды. Экс аумақтық деген қағидатты сәйкес осы мүліктің орналасқан жері бойынша жылжымайтын мүлікке мәміле ресімдеу міндетті емес. Бұрын егер жылжымайтын мүлік басқа қалада болса, онда жылжымайтын мүлікке мәмілені осы қалада өз қызметін көрсететін нотариус рәсімдеп барлық қажетті құжаттарды ұсыну керек еді. Енді мәмілені қай жерде тұрсаңыз, сол жерде жасауға болады. Сондай-ақ Әділет министрлігі зияткерлік меншік мәселелерімен де айналса да, Бекболат Молдабековтың ақпараты бойынша 11 айда Жамбыл облысының тұрғындары мен кәсіпорындарынан берілген өтінімдер бойынша тауар таңбасына 75 куәлік, өнертабысқа 8, пайдалы мәделдерге 28 патент беріліпті. Кездесу барысында қоғамдық бірлестік өкілдері министрге көкейкесті сауалдары мен өтініштерін ашық жолдады. Мынау үкіметтік қаулысы бар. 2013 жылы 504-ші қаулы бар. Әлеуметтік көмек беру аз қамтамасыз етілген, жағдайы жоқ, жазғылықты сондай адамдар сондай қаулы бар. Оған енді жергілікті атқарушы және өкілді орган, мәслихаттар. Солардың шешімі болады, сөйтіп сосын институтта бекітеді. Осы жөнінде де разылығы көп болып кетті. Жағдайы жоқтар көбейіп кетті, инфляция көп болып тұр. Қайта-қайта бізге обращение көбейіп кетті. Ардагерлер тарапынан басқа да мәслихаттар мәнсіз шешімін юстиция бекітпей, не қылмайды. Департаменттер юстицияның осы облысының өзінің кішігірім заң НПА-ларын қарайтын. Қазір оны министрлікке қайтарылды. Ол жерде жаңа бір департаментте адамдар көп, олардың бәрі бүткіл облыстардан ұсыныстар келеді, НПА-ға келеді, соның бәрін қарайтын. Соны қазір енді біздің осы министр көріп, сол нагрузканы соны жылдың басынан департаменттерге қайтарып отырдық. Сол себептен кішігірім заңдар болсын, болмаса осы облыстың сұрақтары бойынша, мысалы әр облыста жағдайлар әртүрлі ғой. Соны өте дұрыс айттыңыз. Сол себептен соның бәрін көріп енді қайтадан осы департаментке қайтарып отыр. Уже қол қойылып жаңағыдай осы жылдың басынан күшіне енеді. Сол себептен осындай сіз айтқандай қайшылықтарды сондай юстицияның директоры өзі осы жерде отырып шешетін болады. Айта кетсек, Әділет министрлігіне Қазақстан Республикасының азаматтары 119 пәрменін теру арқылы кез келген сұрақпен байланыса алады. Жел арқылы құқықтық тегін кеңестер алуға болады. Жұмыс сапарының соңында вице-министр тұрғындарды жеке сұрақтарымен қабылдады. Жомарт Есқара, Ермек Кеншімбек, Айқын Ақпарат.